Мынау Рахат 2 шағын ауданы, Жаңаөзен қаласы. Сынап бағанасы далада қазір 33 градус көрсетіп тұр. 33 градус температура ыстықты. Бірақ енді ол күннің көзіне тұрсаң 33 емес, бір 40 градустай бар. Не дейді, жаңағы қан қысымы жоғары адамдар осындай ауа райда үйде отырғаны абзал деп осы нелерден ақыл кеңестерін айтып жатады ғой. Мынау Рахат 2 шағын ауданы қай кезден бастап салынды? Рахат 2? Қай жылдан бастап? 2000 жылдардан осы 2005-ке дейін Рахат 2 шағын аудандары салынды. Мынау теплица, осылардың огурцын сатып жатыр екен бізде. Мынау Рахат 4 шағын ауданы. Анаққа қарап тұр камераны. Рахат 4 шағын ауданы. Осы ардан басталады. Ана 36 көше ғой артта, Рахат 4 деген шағын ауданы. Жаңаөзен қаласы негізі мұнай өндірісіне ертеде шоғырланған қалықтар. Әрі қарай мен сіздерге тарихын, Жаңаөзен деген атау қайдан шықты, соның бәрін мен блогқа салғым келіп жүр. Осы каналда менімен бірге болып отырыңыздар. Мына жерде жолдың үстінде ит жүр, енді бұлардың еш жоқ қой, енді дым өкпелемейсіздер. Мен әрі қарай комментариямды жалғастыра берейін. Қай жерге келдік? Жаңаөзен қаласы туралы, сол тарихы туралы, ол атау қайдан шықты, алғаш жұмысшылар қай жерден келді, мұнай қай жерден шықты, сондай жөнінде мен видеолар салып сіздермен бөлісіп отырамын. Жақсы тың ақпараттармен осы мен каналымда